Шарбақты ауданының құрылғанына 90 жыл толуына орай барлық коммуникациялармен қамтылған 24 пәтерлі тұрғын үй қолданысқа берілді. Көптен күткен пәтер кілттері мемлекеттік және бюджеттік сала қызметкерлеріне, сондай-ақ көп балалы отбасыларға табысталды. Айта кетейік, нысанның келісілген құрылыс мерзімі 7 ай болатын. Алайда мердігер ұйым құрылыс пен жөндеу жұмыстарын небәрі 5 айдың ішінде аяқтап үлгерді. Салтанатты шараны аудан әкімі Балғабай Ибраев ашып, қуаныш иелеріне көптен күткен пәтер кілттерін табыстады. Аудан басшысы игі істерлегі тоқтамай, Шалдай ауылы әрі қарай көркейе беретіндігін жеткізді. Еліміздің елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың әлеуметтік салаға дағы саясатының арқасында, нұрлы жер бағдарламасының арқасында бүгінгі күні Шалдай ауылында 24 пәтерлі үй тапсырысқа беріп отыр. Халық риза, көңілдері толық. Бұл Шалдай ауылы тірек ауыл, сондықтан көп көңіл бөлінеді, бюджеттен қаражат бөлінеді. Өткен жылы кіреберіс жолдар салынды, мектеп күрделі жөндеуден өткізілді. Мекеме дәрігерлік медициналық интернатта қызмет көрсетіліп жатыр. Халық толықтай жұмыспен қамтамасыз етілген. Тұрғын үй құрылысы 2017 жылдың тамыз айында басталған болатын. Нысанның жалпы аумағы 1231 шаршы метрді құрайды. Екі қабатты, 24 пәтерлі. Оның 16-сы бір бөлмелі, 4-еуі екі бөлмелі және 4-3 бөлмелі. Айта кетейік, барлық коммуникациялармен қамтылған сәулетті үйге қол жеткізген тұрғындардың бүгінгі қуанышында шек жоқ. Осындай елбасымыздың бағдарламасы бойынша жұмыспен қамту орталығы арқылы осында жұмысқа келдім. Қазір міне осында жұмыс істеп жатырмын. Біріншіден елбасымызға рахмет. Мынау Қазақстан Республикасының бүкіл жастарына осындай мүмкіндік беріп отырғанына. 7 жыл бойы түрлі жалдамалы пәтерлерде тұрып келе жатқан 6 баланың анасы Галина Бегімованың қуанышында шек жоқ. Су жаңа пәтердің кілтіне ие болған қоныстанушы алғыстан басқа айтарым жоқ деп ағынан жарылды. Большое спасибо. Үлкен рахмет, осындай тұрғын үйге қол жеткізгенімізге ризамыз. Біз бұл күнді көп жыл күттік. Бірнеше жыл кезекте тұрдық. Мемлекеттік бағдарламаның арқасында міне осындай жаңа үйге қол жеткізіп отырмыз. Қуаныштымыз әрине, алғысымыз шексіз. Себебі отбасымыз үшін күтпеген жаңалық болды. Шалдай ауылы аудандағы тірек ауылдардың бірі. Мұнда 300 орында арнайы әлеуметтік көмек көрсету орталығы да ашылған. Бұдан бөлек 28 кәсіпкерлік нысаны мен 21 сауда орны жұмыс істеуде. Бірлігі жарасқан ауылдың жағымды жаңалықтары бұл ғана емес. Жақын арада мұнда ауыл мешітінің құрылысы да аяқталмақ. Назерке Қанағат, Алекчигадаев, Ертіс Информ, Шарбақты ауданынан.